Жуырда Ақжайық ауданында бой көтерген Жұман атындағы орталық әдебиет пен мәдениеттің ордасы. Бүгінде бұл жерге аяқтай барып, ақын шығармашылығымен етене танысқысы келетіндердің қатары көп. Қазақстан жазушылар одағы облыстық филиалының төрағасы Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығының директоры Бауыржан Халиолла бастаған ұжым ақын туған өлкеде болды. Су жаңа нысанның тыныс-тіршілігімен танысып, ақын рухына тағзым етті. Сондай аудан әкімі Қалияр Айтмұхаметов ғимаратты салуға демеушілік көрсеткен бір топ ауыл азаматтарына алғыс хат табыстады. Жұбан Молдағалиев атындағы орталықтың ашылуы анаға, әкеге, туған өлке мен отанға өлеңнен ескерткіш тұрғызған ақынға деген халықтың шексіз құрметі мен махаббатының белгісі. Орталықтың ашылғанына көп бола қойған жоқ. Алайда руханият ордасы ақын қалдырған мол мұрамен танысып, тәу ететін киелі орынға айналып үлгерді. Бұл өзі бір жұбанды, жырды, қазақ поэзиясын ұлықтаған бір керемет шығарлардың бір жалғасы болып жатыр. Мен ойлайым, бұл жалпы Бұқараға, осы Жұбан еліне, тек қана Жұбан еліне емес, бүкіл халқымызға жігер беретін, жастарымыздың намысын жанитын үлкен бір шығарлардың топтамасы болып, бұдан арқайда өзінің жалғасын табады деп есептейміз. Аудан орталығында орналасқан бұл ғимаратта ақының тұтынған бұйымдары қойылған музей, мол кітап қоры бар кітапхана жасақталған, сондай ақ жас таланттарға арналған музы шығармашылық отауы жұмысын бастаған. Шара барысында Қадыр орталығының директоры Бауыржан Халиолла мен Жұбан орталығының директоры Гүлбану Құлмықанова қос мекеме арасындағы өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Ақынын ардақтаған ел, қаламгерін құрметтеген ел ешқашан кенде болмайды, рухтан да құрметтен де. Жұбан ағамыз мәңгі жасайды. Өйткені мен қазақпын, мың өліп мың тірілген деген Жұбан енді мәңгі өлмеске тірілді. Жұбанның аты халықтың жүрегінде, Жұбанның есімі елдің жүрегінде. Ол үшін Ақжайық жұртшылығы аянбай еңбек етеді деп ойлаймын. Жұбан мен Қадыр орталығының байланысы бұдан әрі нығая түспек. Айта кетейік, Жұбан атындағы орталықтың бой көтеруіне ауданның атымтай жомарт азаматтары зор үлес қосты. Алаш жұртының айбынын айналған ақын мерейтойына арналған мазмұнды шаралардың бел ортасында жүріп атсалысты. Осы тұста бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, рухани орданың ашылуына демеушілік танытқан бір топ кәсіпкерлерге аудан әкімі Қалияр Айтмұхамбетов ризашылығын білдіріп, сый сияпат көрсетті. Бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл деп айтып жатамыз. Осы елдің азаматтарының арқасында осындай аудан төрінен мынау өзіміздің келешек ұрпақты, мәдениетімізді, руханиятымызды өзіміздің дәріптеу ордасы соған қызмет жасайды деп сенеміз. Осы марапат бергеніме, осы аудан әкіміне, басшыларына бәріне де көп-көп рахметімді айтамын. Деніміз сау болсын, еліміз тыныш болсын. Мынандай жақсы ғимарат салып отырған ана демеушілік еткен өзімнің әріптестерім, жігіттерім, осы ауыл тұрғындарына бәріне де денсаулық тілеймін. Жұмыстары табысты болсын, еңбектері тек алладан қайтсын дейік. Алғысқа бөленген азаматтарға Жұбан Молдағалиевке 100 жыл төсбелгілері мен ақынның жауһар жырлары мен өмір жолындағы бірқатар тың зерттеулер топтастырылған энциклопедия табысталды. Гүлсара Мұрат, Асланбек Саламат, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.